Тағы да бір қуанышыммен бөліскім келіп, осы үйімді азғантай шолу жасап өтпекпін. Менің тілектес, тілеулес бауырларыма мотивация болсын деген оймен жазылып жатқан видео. Барлығын біз жақсылық үшін, жақсы оймен жасап жатырмыз. Менде басымда қандай қиын кездер болды. Сол кездерде мен айтып жүрдім, ертең жақсы болады. Ертеңгі күннен үміт үзбей харекет қылыңыздар, бай, қуатты болайық. Аллаға шүкір тірімін, бақыттылардың бірімін, адамның бәрін сүйетін, Алланың ғана қолымын, алдама арман алдама. Кешарық достар, бүгін сіздерге осы 2021 жылға алған тағы да бір қуанышыммен бөліскім келіп, осы үйімді азғантай шолу жасап өтпекпін. Өйткені көп адам маған инстаграмда дайректте жазған болатын, тәке үйіңізді көрсетіңізші, қандай бізге де мотивация болсын деген оймен осы видео жазылып жатыр. Мен осы видеоны жазар алдында көп ойландым. Әйтпесе кейбір түсінбейтін адамдар бар, немене бөсе бересің, немене оны көрсетіп жатырсың деген сияқты. Бұл менің тілектес, тілеулес бауырларыма мотивация болсын деген оймен жазылып жатқан видео. Өйткені біздің Астана қаласында мен өзімнің осы компаниямызда Кифотулпарда жұмыс істейтін Талғат деген аттас бауырым бар. Сол осы үйді алып мен историяға салған кезде, Алла тағалам, маған да бір үй бұйыра көріңіз деген кезде Астанадан ертеңінде оған звондап, очередінің келіп, сол үй алғаны туралы бөліскен болатын өзінің. Тағы да сол сияқты көп деген адамдар маған осындай мотивация алып жатырмыз, осындай үй аламыз, біздің де сондай мақсатымыз бар деп айтқан болатын. Сондықтан достар, біз осы видеоны бөсу, мақтану, біреудің қызғанышын тудыру үшін жазып жатқан жоқпыз. Сіздерге де әр қазаққа жұғысты осындай үй болсын деп, және де өсіп келе жатқан кәсіпкер бауырларыма, алдыға ұмтылып жүрген жастарға мотивация болсын деген оймен осы видео жасалуда. Жүріңіздер, қазір барып, осы үйімізді сіздерге шолу жасатып көрсетіп өтейін. Мынау бізде есік алдынан бастасақ, автокөлік тұратын жер, 2 автокөлікке орын, және де мына жақта толық мебелімен, ішінде холодильник, және де кухонный гарнитуры барлығы тұрған, былайша айтқанша жаздық ас ішетін орын. Оның шетінде бізде уборный бар, жаздық сыртқа шыққанға, және де қазір енді үйдің ішін көрсетейін. Ал мынау біздің кіреберіс үйге осындай камералары бар. Мына ішінде камераларды көрсетіп кетсек болады. Бүкіл есік алды, аула, және де жан жақтың барлығы осы жерде бізде көрініп, және де онлайн жазылып отырады. Мынау бізде қонақ бөлме. Мына жерде светтердің бәрі жамапты. Вот ана. Мынау бізде қонақ бөлме. Менің ботаққан қаншайымдарым. Мына жерде жаным құрып қойған елкасы. Алла қаласа балалармен біз алғашқы осы үйде өзіміздің жаңа жылымызды қарсы алғалы жатырмыз. Сол үшін мейлінше осындай елкамызды құрып, ол жайында кейбір сөгетін адамдар болып жүрмесін. Ол орыстікі неге құрып қойғансыңдар деп, барлығын біз жақсылық үшін, жақсы оймен жасап жатырмыз. Және де ойларыңыздың бәрін расында да таза сақтаңыздар. Тек қана жақсы нәрселер ойлаңыздар. Сол кезде ол міндетті түрде орындалады. Менің оған өз тәжірибемнен, менде басымда қандай қиын кездер болды. Сол кездерде мен айтып жүрдім, ертең жақсы болады. Ертеңгі күннен үміт үзбей, қарызда болған кезде де Алла қаласа мен ертең осы қарызымнан құтылам, барлығы дұрыс болады деп, солай харекет қылып жүрдік. Міне соның арқасында өздеріңіз қазір нәтижесін көріп отырсыздар. Мына жақта бізде тағы да бір жатын бөлме қылып жасауға болады. Әлі толыққанды мебельдерді алған жоқпыз.
үйді мебелімен толық осылай сатып ала салдық. Осы жерді біз спальня сияқты, болмаса үлкен кісілер келгенде қонаққа жататындай қылып жасайық деп жатырмыз. Өйткені төменде уборный, бәрі асхана, бәрі жақын жерде. Ал енді мына жақта менің жанымның комнатасы, жанымның арайымның осы жерде кухнясы. Мен бала шағам, ботақандарым. Мына жерде жанымның бөлмесі. Келгеннен кейін өзіміз холодильнигімізді алдық. Және де осындай міне хрустальдарын қойып қою үшін осы заттарды алды. Бұл мен арайымның комнатасы, жанымның. Енді мына жақта бізде осындай кір машиналары тұр. Бұл жерде сол кірді жуатын бөлме, және де қол жуатын бөлме десе де болады. Ал мына жақта тағы да бір жатын бөлме, или осы кірлерді жаятын бөлме сияқты жасап қойдық. Өйткені бөлме көп болғаннан, артық болғаннан кейін. Ал мына жақта бізде жаңағы ванна, және қол жуатын жер осындай. Енді бір үйді жинап, нәрсе бір дайындалған жоқпыз. Қалай бар, солай көрсетіп жатырмын. Сіздер мені білесіздер, әрқашанда не нәрсені қалай бар, солай көрсетемін. Астыңғы этажда бізде осы міне кухнямыз, зал, онымен қоса мына жерде бір жатын бөлме, және екі жуынатын, кір жуатын бөлмелер. Астыңғы подвалға түспей қойық, о жақта бізде соленье, варенье, картошка, самсақ, анау басқалар жинайтын жер. Ал енді ар жағында бізде топка барлығы сол төмен жақта подвалда, міне бұлай көрсетсем болады. Ар жағы міне осылай. Ал енді жоғары қарай шығайық. Ал енді жалпы бірінші қабат осындай, екінші қабатқа өтейік. Екінші қабатта мен ұнағаны мраморный осындай табалдырық. Асты пустой емес, өйткені көп үйлерді іздеп көрген кезде табалдырықтар сықырлап жататын. Содан кейін менің жанымның ерекше ойлап тапқаным, мына жерде міне картинамызды қойып, осы жерге іліп қойдық. Екеміздің фотоларымыздан, балаларымыздың барлығын фотоларынан жасалған осылай жанұялық картина. Және де мына табалдырықтардың барлығының өте биік емес, балаларға да, үлкен кісілерге де шыққанға өте ыңғайлылығы. Мынау бізде жоғарғы қабат. Жоғарғы қабатта бізде 5 бөлме бар, және де жуынатын ваннамыз, және қол жуатын жерлері бар. Давайте ең бірінші қызымның комнатасынан бастайын. Маралымның комнатасы. Міне осындай жататын орнымен, және де қызыма керекті өзінің отырып, айнасымен қарайтын, және киімдер қоятын орнымен осындай Маралымның комнатасы осы. Ал енді бұлай қарай барайық. Мына жақта келесі бөлме, біздің кішкентай қыздардың бөлмесі. Кіріп, ешқандай жинаған жоқпыз, қалай бар солай көрсетіп жатырмыз сіздерге. Мына жерде сабақтарын оқиды. Айша, Нұрайым осы жақта өздерінің сабақтарын оқиды. Одан кейін барып, бізде Анарка өзі шетелде оқуда болса да, қазір Словакияда оқып жатыр. Сол Анаркамыздың бөлмесі, оған дайындап қойдық. Жаңағы Маралымның комнатасы сияқты, ханшайымдарының комнатасы. Өздеріне керек айналары, жатын төсектері, және де киімдерін жинап қоятын осындай өзінің шкафтары. Мына жақта үлкен терезе, есік алды көрініп тұрады. Ал енді мынау біздің жанымыз, екеміздің комнатамыз. Кейбіреулер ана жаным деп неге айтасың, әйеліңнен қорқасың ба деген сөздерде болды. Жоқ, әйелімнен қорықпаймын. Маған осындай 7 баланы тауып беріп отырған әйелімді, және де менің осындай мінезіме, кейбір қылықтарыма шыдап жүрген әйелімді мен жаным деп айтамын. Өйткені 20 жыл болды жанымда жүріп келе жатыр. Мынау біздің сол жаным екеміздің комнатамыз. Мынау Дінмұхамед батырымыздың жататын орны, және де міне осылай
екеуміздің жататын орнымыз, және де шкафтар, Арайдың өзінің керек нәрселері. Мына жақта бізде кім келгені барлығы терезеден осылай көрініп тұрады. Сіздерге көрсеткім келетіні, мына жерде бізде бұлай балконымыз бар. Балконымызға міне бұлай шыққан кезде көрсетіп кетейін. Міне осындай қала көрініп тұрады. Анау бізде восточка, және де көктем шыққанда, жарық болып тұрғанда ана жақтың бәрі тау болып, осындай керемет көрініс болып тұрады. Мына жерде отырып чай ішуге болады. Міне келген қонақтарды көріп отыруға болады. Есік алдындағы мына көріністі көрсетіп жүрсең, машиналарды барлығын осылай көріп отыруға болады. Ой бар, мына жерге үлкен диван алып қойып қоямыз. Үлкен кісілер келгенде телевизор көріп отыратындай. Енді мына жақта ұлымның комнатасы, үлкен ұлым Болаттың комнатасы. Бұл жерде әлі мебельдерін алып үлгерген жоқпыз. Айтып сіздерге қалай бар солай көрсетіп жатырмыз. Әлі біз бұл жерге перделерін аламыз. Одан кейін Болаттың өзінің вкусына байланысты өзі таңдағандай бұл жерге мебельдерін бәрін алып қойып беретін боламыз. Бұл менің үлкен ұлым Болаттың комнатасы. Ал енді мына жақта бізде жоғарғы жақтағы жуынатын бөлме. Бұл жерде осылай өзінің жуынатын үлкен ваннамыз бар. Уборный, душ, барлығы жағдай жасалған. Осы біздің мына жоғарғы қабаттағы ванна, жаңағы уборный десе де болады. Жалпы үйіміздің ішкі көрінісі осылай. Әр қазаққа осындай үй жұғысты болсын, және сыртынан бастап бәрін көрсетіп келе тұрмыз. Бұл менің 2021 жылға қойған үлкен мақсаттарымның бірі болатын, және де автокөлігімізді де алып жатырмыз. Өздеріңізге жоғарғы видеолардан көріп өткендей, жаңағы көріп өтсеңіздер болады. Бұның барлығы тағы да қайталап айтамын, сіздерге бөсу мақтану үшін емес, мотивация болсын. Осындайда үйге қарапайым қазақтың баласының да қолы жететінін сіздерге көрсеткіміз келіп, сол үшін жазылып жатқан видео. Ал достар, менің тұрған үйім, осы жерде мен тұрып, осы үйдің бәрін өзім салып, мынау болмаған болатын, ремонтын жасап, мебелін алып жаңадан соның бәрін істедім. Ол кезде мен өте көп тәжірибе жинадым. Одан кейін мына жақта квартиранттар екінші этажды оларды салған болатын. Осы жерде бала-шағам жақсы жерде тұрсын деп, осының бәрін істеген кезде бірге әйеліміз екеуміз мына жерде бізде детский болады деп, мына жерде бізде кухнямыз болады деп, осының бәрін планын өзіміз сызған болатынбыз. Сол кезде ең бірінші сәттер қызықты достар. Мына төбесіне біз жаңағы немен құйған, монолитті құйғаннан кейін кәдімгідей әйеліміз екеуміз келіп, сызып, мелмен мына жер кухнямыз деп, осының бәрі өте үлкен тәжірибе, өте үлкен воспоминания. Содан кейін міне қарасаңыздар, екі этажда квартиранттар салдық. Ол кезде де менде құр ғана жоспар болған. Достар, кей кезде мен өзім де солай ойлап жүретін, ақшам болған кезде бүкіл мәселе шешіледі, үй албасам, машина албасам, ары қаратай барлығы жақсы болады деп ойлаймыз. Негізі ақша болған кезде адамда барлық, былай айтқанда, проблемалар басталатын сияқты. Сол кезде жаныңызда жүрген адамдардың достықтың қандай жаңағы берік екенін түсінесіз. Және де араласып жүрген адамдардың, және де көп адамдар сізге ақша сұрап, болмаса басқадай көмек сұрап, жаңағы хабарласып жатқан кезде сіз осы маған беріліп жатқан дүниенің барлығы сізге сынақ екені белгілі болады. Сондықтан да менің арайымда жаным қарапайым, бала-шағаларымды да қарапайым қылып тәрбиелеуге тырысып келем. Әке-шешемді көрдіңіздер, қарапайым жанұядан шыққанмын. Сондықтан осы қазақтың қарапайымдылығын сақтап қалуға әрқашанда тырысатын боламын. Және де осы кездерде үлкен бұл жауапкершілік екенін түсініп жатым. Расымен де кей кезде мысалы ойлаймыз ғой, ақша
болған кезде барлық проблема шешіледі деп олай емес екен. Өйткені компаниямызда қазір өскен сайын бізде қазір 50-ден аса адам жұмыс істейді. Оны тағы да ұлғайту ойымызда бар. Сол кезде олардың жұмыс істеп жатқан адамдардың бала шағаласының алдындағы жауапкершілік, және жұмыс істеп жатқан адамдар команданың алдындағы жауапкершілік, және де істесіп жатқан жұмысты бірге партнерларымыздың алдындағы жауапкершілік барлығы арта түседі екен. Соған байланысты жан-жақтан келетін сізге сөздер, және де көмек сұрап бір адамдарға білдіртпей көмегімізді беріп жатсақ, екінші адамдар сұрап, оған бір отказ беріп қалсақ, ол адамдардың ренжіп жатуы, сондай көптеген проблемалармен кездесіп жатырмын. Бірақ Аллаға тәубе айтамын, өйткені осылай арқылы осындай мүмкіндіктерді бергені Аллаға мыңда бір шүкір. Осындайды өз бойымнан өткізіп көріп, мұның да шешу жолдары бар екенін, және де ары қаратай білімімді арттырып, адамдармен қарым-қатынасымды дұрыстап арттыратын болсам, Алла тағала одан да артық бере беретінін түсіндім. Өз тәжірибемнен сіздерге оны 100% сеніммен айта аламын. Өйткені мен осыдан 2018 жылы минус 43 миллион болып теңге, және де 1,5 миллион теңге Бақберген бауырымыз салған инвестициямен осы Q-Photo компаниямды бастаған болатынмын. 1,5 жыл компаниямыз минуста болды. Соның өзіне қарамай, тоқтамай харекет еткеннің арқасында қаншама сөздерге, қаншама адамдардың сатып кеткеніне қарамай, қазірде сондай біздің бастарымыздан өтіп жатыр. Командадағы адамдар подвать етіп, соған қарамай Q-Photo компаниясы тоқтап қалмаймыз. Алдында өздеріңізге айтқан болатынбыз, Астер Авто компаниясын теңесіп, болмаса олардан да артық жұмыс істейміз деген болатынбыз. Қазіргі кезде Астер Авто компаниясына нақты түрде біз конкурент бола алдық, және де кейбір жерлерде біздің команда, компания олардан озып кетіп жатыр. Біздің партнерларымыз оны бізге келіп обратный связь беріп айтып жатыр. Сондықтан да мен сияқты қарапайым қазақтың баласының қолынан осындай көліктер алып, осындай машина үйімізді алып, және де жақсы киініп жүрсек, ол сіздің де қолыңыздан келеді. Кейбір осы видеоны қарап жатқан ауылда телефоннан бір төсекте, қараңғы бөлмеде менің де болашағым осылай болса ғой деп мақсат тұтып жатқан бауырым, қарындасым, бұл да сіздің қолыңыздан келеді. Тек қана ол үшін адал ниетпен еңбек етіңіз, ешкімнің ақысын жемеңіз, мойныңызға алған жауапкершіліктен ешқашан қашпаңыз. Сол кезде барлығы Алла тағала өзі реттеп, сізде барлығы болады. Мен сіздерге сенемін, харекет қылыңыздар, бай, қуатты болайық. Арман алдама, тіліміз келді тәубаға, осы күннің ризамын, шүкір етемін Аллаға.